ассалаумағалейкум, алдарыңызда серікжан біләшұлы. Сотқа тарту басталды. Білесіздер, Қытай билігін Америкадағы адвокаттар алқасы, Еуропадағы, Үндістандағы, Египеттегі тағы бірнеше мемлекеттегі адвокаттар алқасы сотқа тартқан болатын. Ол осы коронавирус бойынша төлем алу мәселесі. Және біз қамдаған ақпараттар бойынша туыстары Қытайда қамалған, жоғалған, ізім ғайым белгісіз кеткендер бойынша Қытайды Гаага халықаралық сотына да берген. Ол жерде келтірген дәлелдердің дені 90% осы нағыз ата жұрт еріктілері халықтан жинаған қамдаған ақпараттар. Әрине, батыс ақпараттарына, батыс медиаларына ашық жариялаған біздің нақтылы көрсетімдеріміз, видео арыздарымыз, жазбаша арыздарымыз, бұлардың бәрі сол арыздың негізгі құрамы ішінде. Енді мен осы ақпаратты сіздерге қазір аударып жеткізуден бұрын бір нәрсені айтамын. Қытайда коронавирус бойынша сотқа тарту басталды. Бұл ақпаратының мәні маңызы қайда жатыр? Ол шетелдің Қытайға беру немесе Қытай ол сотты елемеу емес, ол сотты Қытай түбі елейді, түбі жауап береді. Олардың ақшалары Америкада мұздатылып жатыр. Анау 93 миллион коммунистің ақшалары мұздатылады Америкада. Қазір көптеген елдер қосылып жатыр. Тіпті кеше Швейцарияның сыртқы істер министрі Қытайдың адамдық құқықты таптауын ұсынды. Бірінші дүниежүзілік соғыс пен екінші дүниежүзілік соғыста бейтарап қалған Швейцарияға дейін Қытайға қарсы тұрған кезде енді қалыс қалу жарамайды. Ал бұл төлем төлеу ісі қай жерде басталды? Бұның мәні не, маңызы не? Бұл ақпаратты мен не үшін сіздерге айтып отырмын? Қазір Қытай азаматы, ұлты Қытай, Қытайда жасайтын сол қытайлардың өзі Ухан қаласының әкімін және Хубей провинциясының жаңағы партия комитетінің бірінші секретарын коронавирус туралы ақпаратты жасырғандығы үшін және сол себепті солардың ақпаратты адамнан адамға жұғатындығын жасырғандығы себепті әкелері туыстары өлген, енді солар үшін төлем талап қылып отыр. Міне әңгіменің қызығы енді басталды. Енді осыған мен ойлаймын, қазақтар қаншама адам өлді? Біздің айтуымызша бірнеше жүз адам өлген, 300 деді ме сондай? Мен оған сенбеймін. Мен өз басым ол статистикаға сенбеймін және менің сенбеу құқым бар. Менің айтайын дегенім, туыстары аталмыш коронавирустан, COVID-19-дан өлген, немесе біздегі жаңағы жартыкештер өкпе қабыну деп анализ қойып өлген адамдар, солардың барлығы енді Қытай билігін сотқа беріңіздер. Қағазды жазыңыздар, бір адвокатты алыңыздар, адвокаттардың көбі тіпті бұған ақысызға келісуі мүмкін. Ақысызға келісуі мүмкін. Себебі адвокаттарға да халық үшін еңбек ету керек. Және олардың да осындай бір кезде халыққа танылуы керек. Тіпті өз бетіңізден, өз атыңыздан адвокатсыз өстіп, мен Қытай үкіметін сотқа берем, менің қормал әкем немесе жанашыр шешем өстіп COVID-19-дан өлді, бұның барлығы Қытай үкіметінің осы ауруды жасыруынан болды деп сотқа беруге болады. Ендіше мен осы ақпаратты сіздерге аударайын. Бұл Radio Free Asia-дегі ақпарат. Radio Free Asia Азат Азияның Қытай тілі бөлімінде Ухан қаласының өкпе қабыну ауруынан өлген науқастың туыстары үкіметті сотқа берді. Себебі үкіметті ақпаратты жасырды деп отыр. Кілт сөзді айта кетейін. Ухан үкіметтің ақпаратты жасырғандығы үшін қайтыс болған жаңағы қаза болғандардың туыстары Ухан қаласындағы үкіметті сотқа берді. Енді аударайық. Бұл жерде Хубейдің Ухан қаласында тағы бір коронавирус пен ауырып дүниеден өткен кісінің туыстары сейсенбі күні 4 тамызда Ухан қалалық орта соттың дело тұрғызу бөліміне пошта арқылы арыздарын жіберіп, Ухан қаласының қала әкімі және Хубей өлкесінің өлке бастығын екеуін сотқа берді дейді. Көрдіңіз ба? Қаланың әкімін және өлкенің бастығын, провинцияның бастығын, дұрыс айтқанда облыстың бастығын. Және олардан Қытай ақшасы бойынша 2 миллион юан төлем талап қылды дейді. Және міндетті түрде медиаға, ашық медиаға кешірім жаңағы хат жолдап ашық медиа арқылы кешірім сұрауын талап қылып отыр дейді. Көрдіңіз ба?
Бұл жерде 2 миллион юан деген неден бір? Бір юан 50 теңге. Онда 5-ке көбейтсең 10 миллион болады. Яғни 100 миллион теңге талап қылып отыр. 100 миллион теңге талап қылып отыр. Осыны мен сіздерге қазір анық түрде көрсетейін. 100 миллион теңге сізде талап қылыңыз. Не? Сіздің әкеңіз, бірге туған аға бауырыңыз, әпкеңіз, немесе анаңыз, жақын туысыңыз, немесе балаңыз өлген сол 100 миллион теңгелік құн талап етуге тұрмай ма? Ежелгі қазақтарда құн талап еткен. Көзге жарты ердің құнын талап еткен. Ерге ердің құны 200 жылқы дейді. 200 жылқы дегені ол заманда үлкен байлық. 200 жылқыға ердің құны 200 жылқы деп. Әйелді жаңа жарты, еркектің жарты құны 100 жаңа жылқы деп сөйтіп, қазақта әр кезде жаңа қасақана өлтіру немесе абайсызда өлтіру бойынша билер алқасы осындай шешім қабылдап отырған. Сондықтан қазақтарда сотқа беруді бастаңыздар. Қағаз күйінде қалсын, бір-бір көшірмесін. Американың елшілігіне, Еуропарламенттің елшіліктеріне, Германия, Францияның елшіліктеріне, Біріккен Ұлттар Ұйымының елшіліктеріне бере беріңіздер. Немесе халықаралық Гаага сотының адресі тұр. Халықаралық Гаага сотының адресін біз осыдан бір ай бұрынғы Facebook-те жарияладық. International Court десеңіздер, немесе жаңа International Court ағылшынша титтей сауаты барлар жазсаңыздар тұрады. Немесе осының астына біз тағы сол халықаралық Гаага сотының пошта адресін жариялап қоюымызға болады. Немесе өмірдегі адресін жариялап қой. Қазпоштадан сіз кәдімгідей соған жібере аласыз тікелей. Оған бір ұзаса бір 1000 теңгенің айналасында ақшаңыз кетеді. Сөйтіп туыстары коронавирустан өлгендер Қытайда сотқа бере беріңіздер. Міне, сөйтіп Хубейдің Ухан қаласында сотқа беру басталды. Және бұл жерде мен тағы аударайын. Жанхайдан кейін, Шүймин қатарлы адамдардан кейін Жаңли Ухан қаласындағы осы үкіметтің ақпаратты жасыруы қылмысы бойынша үкіметті Ухан қаласын және Хубей өлкесін сотқа берген 4-ші адам дейді. Және бұлар заң бойынша бізге төлем төлеу керек деп отыр дейді. Ал енді Жаңлидің әкесі осы коронавирусты жұқтырған. Және бұл осы биліктегілердің коронавирус туралы ақпаратты жасырғанына байланысты әкесін құтқара алмады. Және ол коронавирус туралы ақпаратты адамнан адамға жасыратындық туралы әкесі өліп кетті. Сөйтті де ол Ухан қаласының әкімі Жоңшен Ван және Хубей өлкесінің өлке бастығы Ван Шаудың қатарлы адамдарды жаңа кінәлі деп олардың үстінен арыз жазды дейді. Ал енді қараңыз, осы Жаули сәрсенбі күні Азат Азия Радионың, яғни осы оқып отырған медианың, Radio Free-нің телефон сұхбатын қабылдағанда айтты, былай деп айтты дейді. Үкімет барлық індет туралы ақпараттарды жасырды, және олар адамнан адамға жұғатындығын жасырды. Нәтижесінде оның әкесі осы коронавирусты жұқтырды. Әкесі коронавирустан кейін дүниеден озды. Ал коронавирус індеті жаңағы кең көлемде таралудан ілгері билік оның адамнан адамға жұғатындығын жасырып келді. Содан барып біз жаңағы Ухан қаласының тұрғындары біз осы індетті жұқтырдық. Және біздің тұтас әулетіміздің қалыпты жаңағы жаңа жылды тойлау, азық түлік сатып алу, шопинг жасау, кәдімгі өміріміз кедерге ұшырады. Ал егер адамнан адамға жұғатын жасырмағанда әкем де өлмес еді дейді. Оның әкесі коронавирусты жұқтырғаннан кейін докторға жеткізген, оның шешесі оны жеткізген, 5 күннен кейін ол өлді дейді. Ал докторлар оны кәдімгі өлген кезде жаңағы тұтқиыл өлді деп қана жазған дейді. Ол 2020-ның 30 январында әкесі қызған, дене температурасы 38 болған. Ал февральдың 3-ші күні ентігу пайда болған, құсу құбылыстары пайда болған. Ухан қалалық Жоңшан докторханасына жеткізген. Шешесі әкесін сүйеп жеткізген. Және ол сол күту барысында әкесі өлді деп жариялады. Ал әкесінің барлық белгілері осы коронавирустың белгілерін көрсетіп отыр дейді. Міне, қазақтарға айтам, аттанысқа келейік. Қазақстанда Қытайдың елшілігін сотқа беріңдер. Ол заңда сотқа берілмесін деген жоқ. Міне, елдер сол Қытайдың диктаторлық фашистік елінде тұрып, өлкенің әкімін, қаланың әкімін сотқа бермеді. Сендер неден қорқасыңдар? Сондықтан туысы өлген қазақтар хат жазып қой, сен үшін А4 қағазбен 3 бет, 2 бет қағаз. Осындай өлді, міне, менің өміріме
жаңағы зиян келді, анау мына келтір себебін. Мысалы жетім қалған баладар болса, міне әкесі бұны асырайтын еді, міне осыдан осы балалар жетім қалды, оны университет оқыту керек, оның төлемі керек, оған жаңағы әкесіздіктен балаға толатын психологиялық төлем, оны талапындар хат жазып қой. Бүгін саған төлем бермес, ертең төлем бермес, арғы күні бермес. Қытай компартиясы құлайды, орнына бір билік келеді, мейлі федерация, мейлі конфедерация болсын, немесе олар жаңа бөлсін. Сонда билік сол шетелдегі Қытайдың тәркіленген ақшасынан болса да, сол осы коронавирустан өлгендердің туыс туғандарына, бала шағасына төлем береді. Сол кезде саған осы хаттың есі қатады. Тағы да болды Құдайдың жазғаны деп қағыс қалып қалма қазақ. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Сәлден кейін сіздерге тағы да ақпарат жеткіземіз. Бізбен бірге болыңыздар.